Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Октябрь аудандық нөмірі бірінші емханасында жұмыс жасайтын заманауи құрылғылар бар, алайда кәсіби маман жетіспейді. Абай қаласында бассейн құрылысы қайта жанданып, мектепке дейінгі мекемелер пайдалануға берілмек. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті сыбайлас жемқорлыққа қарсы түсіндіру жұмыстарын және алдын алу шараларын жүргізуде. Толығырақ бүгінгі топтамада. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Октябрь аудандық нөмірі бірінші емханасында маман жетіспеушілігі бар. Қажетті зерттеулер жасауға арналған құрылғылар да ескіріпті. Осы күнге дейін өзекті мәселелердің бірі болып келген сұрақтар бүгінде шешімін тауып жатыр. Емдеу мекемесі 260 миллион теңгеге сатылып алынған жаңа медициналық жабдықтармен толықты. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Номер бірінші қалалық емханасы заманауи жаңа технологиялармен қамтылды. Бұл ауруханадағы зерттеу құрылғылары ескіріп қалған болатын. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында бюджеттен 260 миллион теңге бөлініп жаңа технологиямен қамтылды. Инвиво жекеменшік клиникасымен серіктесіп келісімшарт жасадық. Бұл тек томографиялық зерттеу бойынша ғана. Келісімшарт бойынша біздің міндетіміз ғимаратты жалға беріп, ал олар біздің емханаға тіркелген тұрғындарды тегін қабылдайды. Бұл мемлекеттік бағдарлама бойынша жүзеге асты. Тұрғындар енді басқа емханаларды жағаламай, өзімізде ақ томографиялық зерттеу жасай алады. Номер бірінші қалалық емханасы заманауи жабдықтармен қамтылған алдағы қатарлы емдеу мекемелерінің біріне айналды. Мұнда Октябрь аудандық емханалардың бірінде болмаған компьютерлік томография да орнатылды. Бұл қондырғының құны 270 миллион теңге. Құрылғы емханаға тіркелген науқастарға тегін түрде қызмет көрсетсе, тіркелмеген науқастарға ақылы түрде көрсетіледі. Компьютерлік томографиядан өту құны 10 мың теңгені құрайды. Бұл қондырғы Инвиво жекеменшік клиникасы номер бірінші поликлиникаға орнатылып, лизингті түрде пайдалануға келісім шарт жасады. Біз үшін бірінші тәжірибелік серіктестік болып тұр. Десекте әлі тұрғындарды қабылдап үлгерген жоқпыз. Октябрь аудандық емханада осы күнге дейін томографиялық зерттеу болмағандықтан сұраныста болары сөзсіз. Біріншіден тұрғындарға ыңғайлы, қалаға жүгірмей, Майқұдықтағы емханада қаралатын болады. Тіпті жаңа қондырғымен құттықтауға облыс әкімі де келіп, бұл емхананың жұмысы қалай жүргізіліп жатқанын көріп қайтты. Ағымдағы жылдың өзінде емдеу мекемелерін жабдықтау мақсатында 260 миллион теңге бөлінген. Аталмыш медициналық мекемеге бүгінгі күні 11 жаңа жабдық сатылып алынып, жансақтау, эндоскопия, урология бөлімдерін қамтыды. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті сыбайлас жемқорлыққа қарсы түсіндіру жұмыстарын және алдын алу шараларын жүргізуде. Алайда биылғы жылы 14 қылмыстық іс қозғалған. Онда азаматтар қызметтік құзыретін асыра пайдаланып, мемлекет бюджетіне шығын келтірген. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті мен ішкі қорғаныс департаменті бірге қылмыстық тексеру жұмыстарын жүзеге асырды. Шара аясында анықталғандай, көлеңкелі экономикаға қарсы басқармасы экономикалық тексеру жүргізу департаментінің қызметкері Ташкенбаева өз қызметін асыра пайдаланған. Шара аясында анықталғандай, кейбір компаниялар салық және басқа төлемдерді төлеуде заң бұзушылық болған. Кінәлі азаматшаның 27 мың ақш доллары көлемінде пара алғандығы дәлелденді. Департаменттің ішкі қауіпсіздік басқармасымен 14 қылмыстық іс қозғалған. Оның ішінде 4 қылмыстық кодекс, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 361 бабымен. Көбінесе осы 14 істің ішінде 4 қылмыстық іс 361 баппен қозғалып отыр. Шара аясында екеуі пара алып, екеуі қылмыстық кодекстің 265 бабы бойынша қылмыстық істер қозғалды. Бүгінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы мекемелерге түсіндіру жұмыстар жүзеге асырылуда. Сондай-ақ ақпарат құралдарында насихаттық ақпараттар беріледі. Алдағы уақытта да профилактикалық жұмыстар атқарылмақ. Жаңабек Нарф, Ислам Егеспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Абай қаласында бассейн құрылысы қайта жанданбақ. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен жиында аудан әкімі Серік Шайдаров мәлімдеді. Елді мекеннің жеткен жетістіктерін жіпке тізіп берген әкім аймақтағы барлық саланың толайым табыстарын жария етті. Аудан басшысы ауыл шаруашылығы өнімдерінің, әсіресе ет пен сүт өнімінің көрсеткіштері келер жылы 3,5%-ға ұлғаяды деді. Алқалы отырыста баяндалған ауданның тыныс-тіршілігімен біздің түсірілім тобымыз да танысып қайтқан болатын.
Күрделі экономикалық кезеңге қарамастан, ағымдағы жылдың 10 айының қорытындысы бойынша Абай ауданының экономикасы ауыз толтырып айтарлықтай нәтижеге жеткен. Агроөнеркәсіптік кешен шағын және орта бизнесті дамыту есебінен елді мекеннің ірі кәсіпорындарының инвестициялық белсенділігі 18,3% деңгейінде тұрақты экономикалық өсімді қамтамасыз етуде. Ауыл шаруашылық өндіріс көлемі 34,4%-ға өскен. Жыл басынан бері 12027 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Ағымдағы жылы 4-1 әлеуметтік сала объектілерінің құрылысы аяқталды. Ал шаруашылығы жағынан асығы алшысынан түскен аудан биыл егістік пен бау-бақша жемістерінен мол өнім жинаған. Егістік жұмыстар бізде өте жақсы жүрді, табыстар да мол болды. Енді бір ғана жетістікті айтуға болады, бір шаруашылығымыз бір гектарынан 48 центнерге дейін, бір шаруашылығымыз 78 центнерге дейін сондай өнім алды. Мынау бау-бақша жағынан келетін болсақ, бір гектардан 560 центнерге дейін алған шаруашылықтар бар. Мен осының барлығы да елбасының қолдауының арқасында, ауыл шаруашылығы қолдауының арқасында, мемлекеттің саясаты арқасында болып жатқан дүниелер. Жаңа техника алып жатыр, жаңа осындай үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Жалпы өнеркәсіп саласында жақсы жұмыс істеп жатыр. Тоқтап қалған қысқарту мәселелері ауданымызда жоқ. Мемлекеттік индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы аясында ауданда кәсіпкерлікті қолдау жол картасы жоғары деңгейде іске асырылуда. Оның бір дәлелі Волынка жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің шұжық цехының құрылысы болмақ. Жалпы құны 900 миллион теңгені құрайтын нысанда 40 адам жұмыспен қамтамасыз етілетін болады. Қазіргі уақытта жабдықтарды жеткізу мәселесі толығымен шешілген. Жоспарланған жоба келер жылдың бірінші жартысында іске қосылады. Ал ауыл халқын жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету мақсатында жылдың аяғына дейін 14 отбасылық мал бордақылау алаңдарын құру жоспарлануда. Қазірдің өзінде 2 ауыл шаруашылығы кооперативі құрылды. Сондықтан да өзінің өнімін өткізу үшін субсидия алу үшін деген сияқты мәселелер. Вот осы тұрғыда қазір жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы алдымызда мынау тағы да жақсы өте үлкен бағдарламаларды кіргізіп жатыр. Игілік бар, ынтымақ бар, бірлік деген бағдарлама, береке деген бағдарлама, жаңасы ынтымақ деген бағдарлама сол кооперативтерге жаңағы көмек көрсету мәселесі қарайды. Осы тұрғыда алдағы уақытта үлкен күрделі жұмыстар болады. Тұтастай алғанда ауданда жылына 6300 тонна ет пен 22100 тонна сүт өндіріледі. Оның ішінде 46% ет пен 65% сүт өнімі қосалқы шаруашылыққа тиесілі. 2017 жылы бұл көрсеткіш 3,5%-ға ұлғаятын болады. Ал 90 айында Абай қаласында 75 орындық балабақша ашылады. Бұған жергілікті бюджеттен 48,8 миллион теңге бөлінген. Сондай-ақ Серік Шайдаровтың айтуынша, соңғы 10 айдың ішінде ауданда қылмыс деңгейі де азайған. Абай ауданына қарасты ауылдық және селолық елді мекендердегі су құбырлары қайта жаңартылып, ауысу мәселесі де шешілген. Сыбаға, құлан, алтын асық бағдарламалары бойынша ірі қара және жылқы, сондай ақ ұсақ мал басы да көбейтілуде. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда студенттер мен ересектер арасында өткен темекіден бас тарту акциясы өз мәресіне жетті. Аталмыш іс-шараны еліміз бойынша 14-23 қараша аралығында өткен дүниежүзілік темекіден бас тарту 10 күндік аясында салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары ұйымдастырған болатын. 10 күнге созылған акция соңында жеңімпаздар анықталып, оларға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Жақында еліміз бойынша тұрғындар арасында темекіні қаншалықты тұтынатыны туралы сауалнама жүргізілген болатын. Ересектер арасындағы бұл көрсеткіш 20%-дан асып жығылған. Осыған байланысты тұрғындар арасында темекі өнімдерін тұтыну деңгейін азайту, салауатты өмір салтын насихаттау және азаматтардың өз денсаулықтарына көңіл бөлу жауапкершілігін күшейту мақсатында шешім қабылданған болатын. Цель данной акции. Аталмыш акцияның басты мақсаты жастарға темекінің зияндылығы туралы ақпаратты жеткізе білу, темекінің салдарынан адам бойында туындайтын түрлі ауруларды мысалға келтіру, сондай-ақ оларға салауатты өмір салтын насихаттау. Қай жаста болмасын, темекіні тастау адамның өзінің ерік жігеріне байланысты. Темекіден бас тарту акциясы Қарағанды қаласында 10 күн бойы жүргізілді. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы аталмыш шараны колледждер мен жоғарғы оқу орындарында мектептерде арнайы ұйымдастырған. Ал агротехникалық колледжде акция кең көлемде жоспарланды. 10 күнге созылған шара соңында темекіден бас тартып, өзінің ерік жігерін жеңе білген және жаман әдеттен арылғандарға тұрмыстық техникалар сыйға тартылды. Стремился бросать курить. Чего только не применял, вот табакс или там Никорект, жвачки, там даже пластырь. Ну это все отодвигает.
Темекіден бас тарту акциясы еліміз бойынша 1998 жылдан бастап өткізіледі. Шара жеңімпазы атану үшін 3 апта бойы темекі тартпай одан бас тарту қажет. Осы уақыт аралығында шараға қатысушыларды биохимиялық тесттің көмегі арқылы тексеріп отырады. Бұл құрылғы жобаға қатысушының шын мәнінде темекі тартты ма, жоқ па, соны тексереді. Шара жеңімпаздарына арнайы сыйлықтар табыс етіледі. Ал ең бастысы, олар өз денсаулықтарын қорғап қалады, дейді ұйымдастырушылар. Темекі шегуге қарсы күрес шарасы бұл үлкен жақсы іс деп ойлаймын. Бүгін мінекей біздің колледжда осы орталықтың мамандары келіп, біздің оқушыларға өздерінің нақты ғылыми деректерді бойынша қаншалықты темекінің адам өміріне қауіпті екенін, оның әкелетін зиянын адам өміріне, денсаулығына көрсетіп, балалармен үлкен жұмыс жасады. Әрине, біз осы орталыққа Жаскен жеке құрамы мен облыстық наркологиялық диспансерінің қызметкерлеріне үлкен рахметімізді айтамыз. Әлемде өкпенің қатерлі ісігінен қайтыс болғандардың 90%, созылмалы қолқа дертінен көз жұмғандардың 75% және жүректің ишемиялық ауруынан қайтыс болғандардың 25% темекі шегудің салдарынан болған. Темекіден бас тарту күнінің мақсаты никотинге тәуелділікті төмендету, темекі шегумен күреске барлық адамдарды тарту, жаман әдеттің алдын алу және оның адам денсаулығына зияны туралы қоғамдық хабардар ету болып табылады. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер астанасының кішкентай тұрғындары үшін дарынды бала жаңа балабақшасы ашылды. Мектепке дейінгі мекеме 150 орынға арналған. Ғимарат жұмысының іргетасының қалануына талант менеджмент, тұлғаны дамыту және зерттеу орталығы мен жылжымайтын мүлік иесі шығармашылық альянсы мұрындық болған. Бүгінгі таңда балалар бақшасы 1,5 жастағы бүлдіршіннен бастап 6 жастағы балаларға дейін қабылдау жүргізуде. 150 орынға арналған дарынды бала балалар бақшасында қазақ және орыс тіліндегі топтар бар. Талант менеджмент, тұлғаны дамыту және зерттеу орталығының қолдауымен бүгінде қаламызда мектепке дейінгі екі мекеме өз жұмысын бастаған. Талант менеджмент бағдарламасын жасаушы психология ғылымдарының докторы профессор Айжан Изакова. Аталмыш бағдарлама бүлдіршіндердегі сәби жастан бастап жеке тұлғаның дамуы мен олардағы көшбасшылық қабілеттің қалыптасуына жол ашады. Бүгінгі таңда балалар бақшасы 1,5 жастағы бүлдіршіннен бастап 6 жастағы балаларға дейін қабылдау жүргізуде. Согласно этой программе, талант менеджмент бағдарламасына сәйкес біз баланы жан-жақты дамытуға күш саламыз. Оның ішінде шығармашылық, музыка, хореография саласы, аспаптарда ойнай білуді үйрету және басқа да шығармашылық салалар болмақ. Балалар үшін барлық жағдайды жасадық. Ғимарат іші жылы, біздегі жылыту жүйесі автономды түрде. Еден өте жылы, балабақшаның барлық аумағында бейнебақылау камералары орнатылған. Дарынды бала балалар бақшасында бүлдіршіндер 3 жастан бастап білікті мамандардың жетекшілігімен ағылшын тілін үйрене бастайды. Одан бөлек жұмыспен қамту мемлекеттік бағдарламасы аясында 25 жаңа жұмыс орны ашылған. Қызметкерлерге қойылатын басты талап жоғарғы білімнің болуы. Мен жас маман ретінде дарынды бала балабақшасына Қарағанды гуманитарный колледжін бітіріп жұмысқа қабылдандым. Маған өз жұмысым ұнайды және әріптестерім өте қатты ұнайды. Біздің әр сабағымыз сабақ жоспары ретінде өткізіледі. Мен бұл бала бақшадан тәжірибе жинай отырып, өз үлесімді қосым келеді. Жаңадан ашылған мектепке дейінгі мекемеде қазір балаларды қабылдау жүргізіліп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, дарынды бала балалар бақшасы 6 жасқа дейінгі балаларды қабылдайды. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.